Бүгін Астанадағы Тәуелсіздік сарайында елбасы халыққа дәстүрлі жолдауын жариялады. Бұл маңызды құжатта еліміздің болашақ бағыт-бағдары айқындалып, Қазақстан 2050 стратегиясының жүзеге асу барысы талданды. Қазақстанның әлемдік аренада ойып алар орны бар 30-дыққа ену жолындағы жұмыстары екі кезең бойынша жүзеге асырылады. Алғашқы кезең 2030 жылға дейінгі уақытты қамтиды. Онда қазақ елі 21-ші ғасырда беріліп отырған бар мүмкіндікті пайдаланып, дамудың даңғыл жолына серпіліс жасау керек. Ал екінші кезең 2030 және 2050 жылдар аралығында өрбиді. Бұл жылдары ғылымға негізделген экономикаға аса мән беріледі. Бұдан бөлек жолдауда елбасы ел тарихына енетін 10 жаңашыл идеяны атады. Олар патриотизм, инновацияда, геология мен ауыл шаруашылығы салаларында, ғылымда, аймақтық дамуда, отандық транспорт жүйесінде, энергетикада, шағын және орта бизнесте, сондай-ақ экономикада тың серпіліс болатынын атады. Біз үлгілі дамудың өзіндік моделін қалыптастырдық. Әрбір отандастарымыздың жүрегінде еліне деген шексіз мақтаныш сезімін ояттық. Қазақстандықтар ертеңіне елдің болашағына сеніммен қарайтын болды. Сұрақтарға қарағанда халықтың 97% әлеуметтік ахуалдың тұрақтылығын және оның жыл өткен сайын жақсара түскенін атап отыр. Бүгінде отанымыздың осы жылдардағы жеткізген жетістіктері әрбір азаматтың ұлттық мақтанышы болды деп айтуға болады. Күшті, қуатты мемлекеттер ғана ұзақ мерзімдік жоспарлауменен тұрақты экономикалық өсуменен айналысады. Қазақстан 2050 стратегиясы барлық саланы қамтитын және үздік өсуді қамтамасыз ететін жаңғыру жолы деп білу керек. Ол елдігіміз бен бірлігіміз, ерлігіміз бен еңбегіміз сынала жүріп шыңдалатын үлкен емтихан. Бір жарым сағатқа жуық созылған жолдауда президент биыл студент шәкіртақысы 25%-ға өсетінін, дәрігерлердің жалақысы 28, ал мұғалімдердікі 29%-ға артатынын айтты. Ғылым саласын қаржыландыру да еселенбек. Осы бағытта үкіметке бірқатар нақты тапсырмалар жүктелді. Бұған қоса мемлекет басшысының айтуынша, елімізде инфрақұрылым жетіле түседі. Жаңа атомдық станциялар мен мұнай өңдейтін зауыт салынатынын тілге тиек етті. Сондай-ақ міндетті медициналық сақтандыру жүйесі енгізілмек. Ал қоғамды рухани тәрбиелейтін мәңгілік ел атты патриоттық акт жасалды. Мәңгілік ел біздің өзіміздің қолымызда. Ол үшін өзімізді үнемі қамшылап, ұдай алға ұмтылуымыз керек. Байлығымызда, бақытымызда болған мәңгілік тәуелсіздігімізді көздің қарашығындай сақтай білуіміз керек. Қазақстан 2050 мәңгілік елге бастайтын ең абыройлы, ең мәртебелі жол. Осы жолдан айнымайық, сүйікті халқым. Әрбір күніміз мерекелі, әрбір ісіміз берекелі болсын. Дамуымыз жедел, келешегіміз кемел болсын. Жарқын іспен күллі әлемді таң қылып, жасай берсін елдігіміз мәңгілік.